40 yıldan artıp, birinci kere sahna çıkan, belgili yürüşü em ağın şıgarışı, Ноғай үкімет драма театрының актрисасы, Қараша Шеркеш Республикадың сыйлы артисті Майя Рамазанова мына күндерде өзінің мерекесін белгілейді. Республикамызда телевидение түзілгенін алып, біз Майя Рамазанова ақында көплеген көрсетулер әзірлейміз, интервьюлар алғамыз, клиплер соққамыз. Ама әр дайымда Майя Султанбековна өзінің қараушысына, тыңлаушысына яң-яқтан ашылғандай болып, саулай жүрегінің елуін ем ярасықлығын язда атқан шешекедей болып берме асығады. Көпілардан бербетін сенімен айқасқаным үшін, сен өзімді сонда юық адем болғаным үшін, саған Майя деп айтамын, ама көплеген адемдер саған көпілардан бербетін Майя Султанбековна деп, икон сыйман, икон өктемлікпен айтадылар не десе сен 30 жылдан артық команды мектепте қол өткесің. Ем міне бүгін өзінің сыйлы мерекеңді жолығып, сол яшаудың бірнеше вақытларын есіне түсіріп, бүгінгі заманда, сол заманнан алып, міне бүгінгі заманға дейін яшауын қайтып өтті. Қайдай әйелді туғасын, ерға, аңға, сені қайдай жолдар әкелді? Мен өскемен Қамбыл ауылында, Старопол крайында, әйелімде авамын, өгей атамын, екі қардашымын бірге өскеміз. 1967 жылда мен бірінші класқа мектепке бардым Қамбыл ауылында. 10 жыл оқып, мектепті құтылдым. Бірінші кере ерлап, сахна ашып, басылған сөлгі заманда есімде ме? Біздің әйелімізде авам да, менің әйем де, тетейім де, тетям, көтерімізде ерлап, қоғыз тартып, сөйтіп тұрамыз, тұратаник.
Менім қардашларымды орды гитарада ойнайтан еділер, ғырлайтан еділер. Айылымыз саулы бізім музыкальный. Өзің қобыз тартып нешесінді үріңізді? Қобыз тартып мен бір 10 ясымда үрініп басладым. Бір 12 тілі қобызым бар еді. Ауама соны қобыз алған еді 12 тілі. Сол қобызбан ақтай тартып басладым. Елдасларыммен бірге ойын етіп, ерлап, сөйтіп, яс заманларымызды сөйтіп атқаратамын. Бала заманымыз. Мына мектепте оқыған заманда, мына мұсыл мектепте болатын амалламаларда қатынасатан әдіме, ерлайтан әдіме? Бізім Қанғыл ауылдың мектебі бек айтулы еді. Районный смотрларда бірінші орын алып, сөйтіп тұратан еді. Неде, хор бар еді. О хорда 150-200 оқушылар ерлайтан еді. Онда мен солировать ететанем, вокальный группада ерлайтанем. Біраз соңғы заманда, 16-17 ясында мен клубқа барып, вокальный инструментальный ансамбль Алтынай бар еді, сонда солировать етіп басладым. А
Ашымыны 40 елден артық болды. Сен бірінші кере сахна шыққаннан. 30 елдер қайда еді сенде? Мені не зат есімде қалды? Бірінші ерларың, бірінші о заманда дисклер жоқ еді, кассеталар еді. Мен есімде сен ма 1995 елда бірінші кере радио келгесін. Ото радиода, радио келгеннен алдын қайда құлық еткесін? Школда оқитан заманда мектепке мен Ирланнан басқа спортты да карлейтанем. Менің бірінші учителім физкультурадан Ашбекера Виктор Марович. О үлгіде бол менің сауа яшауымда сөйтіп нетіп бариятыр. О мені ұрсықтала таныды. Я да спортты сайла, я да музыкады сайладым. Амандала мен сайла алмадым, екеуі де яшауымда бірге барды. Неден мектеп тоқтылғаннан соң мен институт, Старопольский пединститутқа түстім, спортфакқа. Оны құтылдым. О арада күйеуге бардым. Қызлар туды, екі қызым бар. Школда 1979 жылда мен келдім школға пионерский вожатый болып, қаңғы школда етіп басладым. Шлеп, ем 30 жыл артығыма құлық өттім школда учительский болып. Сайлаған елына берк бол. Майя Султанбековна 35 жылы Минераловод районының қаңылы ауында физкультура бойынша оқытушы болып құлық өткен. Сосы елардың ішінде ол өзі де гимнастикаман, еңіл атлетикаман карлеп, спорт ұстасының кандидаты деген дереже еткен. Оның оқушылары болса, Керу Кавказда, Емросияда, түрлі сынасыларда еңушілер болғанлар. Олардың арасында спорт ұсталары да бар. Ноғай халқтың әуелгісі тек дестанлармын ерларда, бұрынғы қалаларда, емсаниет асарларында қалып қалмай, спорт сынасыларда, базласуларда да сақланған. Белгілі ноғай ерші емкомпозитор Майя Рамазанова 35 елден артық заманды Минераловод районының қанылы ауылының мектебінде физкультура бойынша дерістер беріп келеді. Оның оқушыларының ішінде Керу Кавказдың, Емросиядың еңіл атлетика бойынша еңушілері, спорт ұсталары бар. Өзі болса, ол дерістерінде тек бүгінгі заманға келісілі болған көнігулерді қолданып қалмай, ноғай спортының бай асабасын яңыдан яшауға ендірумен қаршегеді. Бұрынғы ноғай спорт ойынлары, емсінасылары оның әр дерісіне кіреділер. Олас болса, Саулай Ставрополь крайынан елған оқытушыларға ол 20-дан артық ашық деріс берген. Бүгінлерде болса, Майя Рамазанова Қарашай Шеркеш Саниат колледжін күтілетір. Ем өзінің диплом ісін етіп, бұрынғы ноғай сынасуларға бағысланған фольклор спорт байрамын сайлаған. Ем бұ байрамды оқу елдің соңғы күнлерінде Еркін Халқ ауылының орта мектебінің ортаншы класыларының оқушыларымын ұйғынлаған. Балалар бұ әлімет оқытушыды бірінші керек өрселерді, икон қызықсынуман ем ауасылықпан сынасыларда қатынасылар. Недесі бұ тек ойын болып қалмай, қызықлы елгезуге айланды. Ем балалар ноғайлар яшайтан түрлі ауларда болып келдір. Үш күпке бөлісіп, оқушылар Качыбей районында орласқан Қарамұрзай ауылында белгілі болған Ақсақ тауық деген базласуда қатынастылар. Спортзал қарашыларға толған. Мұнда тек оқушылар толы, ноғай ел мүлет мәдениет автономиядың өр советінің ағзалары Валерий Казаков, Юрий Карасов келгендер. Олар бұл байрамға бек йоғары мәні береділер. Мұна дизаттарға бек икон ес етпей керек. Мұтылып қаған қараңызда бұн қайды ескі ойынларды, ескі бізім мүлет қайды качевой дейді, соз атпан икон жүрегін көтеріп, сонымен үйретіп, сонымен батыр болып яшаңдар балаларымыз, икон батырлер болып. Мына дек кішкей заттан шығады, сол икон зат шығады ақыртын. Сөйлі біраз есетеділер соға. Соны сөйлі болатан зат, национальный культурный автономияға соң етіп, әрбір ноғай тұратан ауылардан етіп, келікте ойланамыз финал етпеге көтеріп,
Фольклор спорт байрамы деп бұл байрам босына айтылман. Недесі мұнда ярасықлы миллет кейімінің кейген оқтушыман бірге Ноғай Дестанның қатнасушысы Қарайдар, емсалы байрамларын көркі текеде бар еділер. Олар балалармен бірге ойнап, ерлап, көріңілерін көтерділер. Оқушылар болса, саулай күшілерін салып, түрлі қызықлы базласыларда қатнастылар. Өзіңіз білесі балалар Ноғай шөлінде Нефтекум районының Қоясыл ауылында қарбыз егеділер, соң оны иядылар. Сөлі болса, біз үш қарбыз деген сынаста қатнаспа керекпіз. Қарбызларды бір үйімге ема керек, қолдан түсірсеңіз қарбызларыңыз бұзылайық, дейді Майя Султанбековна. Жылда мен авамды ойттым. Сонадан соң мен авамға бағыслап ерлер язып басладым. Бірінші кассетамды тоғыз тартып, 1994 жылда шығардым мен. Сборник онда Ноғай ерлер, ем Ноғай сазлар, бақури етіп тартып сөйтіп шығарған ем. Онан соң 1995 жылда аранжирова кетіп, Ноғай ерларды екінші ер ентігін шығарды. Сен атың бұны тыңлаушыларға қай заманнан белгілі болып басады? Сол кассеталарды шығарғаннан соң ма? Яда мені о заманда концертлер, айрым концертлер береді анадың ма? Йоқ, о заманда мен айрым концертлер бермейтанем. Тек болған аламаларда қатнасатаным, шақырсалар баратаным. Но о заманда да бір түрлі заман еді, сөйлеуді тез-тез жиылмайтанек. Бір 10 жылдар артта сен мектепті де құлығы етіп, аманды сол маданиятқа, саниятқа тартылғаның ман, бізге Черкеске Асан Дауров атлы саният училищесіне түстің, икон басың ман. Ем сол диплом құлығың да мен есімді, сен бізім Ноғай халқтың сынасыларын, бала ойынларын яшауға яңыдан ендірдің. Мен 90-жы елларда ауылда беккарледім тойлар нерге күспеге, Ноғай әдетлерді қайтармаға, беркітпеге. Ем мұрадым бар еді, соны орыс айтқандай грамотно преподносить. Сон үшін неге музыкальный колледжіға келіп түстім, режиссерский отделениеға, соны үйренейін. Міне, бек игі көрсету еттік біз сен диплом құлығыңман. Өзім педагогический құлығында қарледім, балалар Ноғай ойынды да білсінлер деп Ноғай батыр ойынларын. Икон Құрман байрамлар ауылда әтлет әнеді. Онда кішкі балаларды ибермей танедлер, ор тек қарап тұр танедлер, көзлері қызып. Созымда мен маға ой келді, балаларға да бір бала ойынлар керек деп. Соңымын ейіп басладым, сол бала ойынларды, орды семинарларда көрсетіп басладым балаларымен бірге, краевой семинарларда. Онсын бізде мектепте экспериментальный площадка болды. Онда ян-яқтан келет әнетлер бізге директорлар, жауапшылар, оқытушылар. Ем соңғы көрсет әнек өзіміздің немізді көрсет әнек ойынларымызды, Ноғай әдетлерді, Ноғай бала ойынларын, саулай культурасын ерлап, балаларды ойнатып, сөйтіп атқарат әнек со семинарларды. Ем немді дипломды язған заманда колледжді құтлятырып, мен со бала ойынларын алып, соны Алақауылы школында еркен халықтың сол балаларымен ойнап көргістім сол ойнар. Соңғы 10 жыл сен өнершілік яшауында бек ярасықлы, бек көрініклі болды. Көп елдерде сен концерт икон сол концерт программаларынан болғасың. Мені не зат есіңде қалды, қайда ерлерде болғаның,
біздің ноғай халқы түрлі жерлерде құлдық еткен жерлерде, яшаған жерлерде қайдай сезімдер тудырды сенің жүрегіңде? Бірінші икон концерт мен бердім Милот қалада. Шығарған ем ер ентігін халқым менім деп клипімін бірге. О ерді халқым менім мен аңын язған ем Шамиль Айтуғановтың сөзлеріне. Ем со ер ентігін сөйтіп атадым халқым менім деп.